Саламатсыздар ма? Бүгін алғашқы бірінші дәрісіміздің кіріспе сабағымыздың тақырыбын алгоритмдеу және программалау түсініктерін енгізуге арнайық. Мұнда негізгі төмендегідей төрт жақты қарастырамыз. Электронды есептеуіш машинасында есеп шығару кезеңдері, алгоритм түсінігі және қасиеттері, алгоритмнің жазылу формалары мен базалық структуралары, программалау тілдері және олардың жіктемесі. Кезгелген программалау тілін оқымас бұрын алдымен электронды есептеуіш машинасында есеп шығару кезеңдеріне тоқталады. Электронды есептеуіш машинасында есеп шығару кезеңдері негізгі 6 кезеңнен тұрады. Бірінші есептің қойылымын анықтау кезеңі. Мұнда не берілген және нені табу керектігін дәл анықталуы тиіс және белгілеулер енгізіледі. Екінші есептің математикалық моделін құру. Мұнда берілген мәліметтерді есептеу жолдарының математикалық аппараттарын нақтылап есептеу формулалары құрылады. Үшінші есептің алгоритмін құру кезеңі. Мұнда алгоритмнің негізінен графиктік тәсілі жазу формасының, яғни блок схемасы құрылады. Сол блок схемаға сәйкес алгоритмнің программасын құру кезеңі төртінші кезеңге жатады. Сонымен қатар құрылған программаны енгізіп, және оны тестілеу жүргізіледі алтыншы кезеңде. Бесінші кезеңде, алтыншы кезеңде осы есептеу және тестілеу барысында алынған нәтижелерді талдау, яғни дұрыстығына көз жеткізу кезеңі жүзеге асырылады. Практикада тағы да толығырақ мысалдармен қарайтын боламыз. Енді есептің берілген қойылымын анықтау және моделін анықтау математикаға пәнінен мектеп қабырғасынан сіздерге белгілі. Үшінші негізгі алгоритмін құру кезеңінде қолданылатын негізгі түсініктерге тоқталайық. Жалпы алгоритм дегеніміз не? Белгілі бір мақсатқа жеткізілетін қадамдардың тізбегі. Өзгеше айтқанда, белгілі бір есеп шешуге атылған түсінікті нұсқаулар тізбегі. Алгоритм ұғымының өзі 9-шы ғасырда пайда болған, оның ережесін тұжырымдаған ұлы математик Алхорезми болып табылады. Оның латын тілінде жазылған атына байланысты алгоритм атауы түсінігі енгізілген. Жалпы алгоритмнің есептеулер жүргізу алгоритм құрылғылары туралы сіздерге мән жазбаға тапсырма берілетін болады. Информатика пәнінен мектепте сіздерге ол таныс. Тереңдетіп қарайтын боламыз өзіндік жұмыстар арқылы. Енді негізгі бес қасиетін атап өтейік. Алгоритмнің дискреттілігі, дәлдігі, түсініктілігі, нәтижелілігі және жалпылығы деген бес қасиеті бар. Жалпы алгоритмнің жазылу формуларына тоқталатын болсақ, алгоритм үш түрде жазылуы мүмкін. Сөздік, графиктік және программалық. Яғни сөздік алгоритмде сөзбен, яғни табиғи тілде қадамдардың баяндалуы түсіндіріледі. Екінші схемалық графиктік түрде жағдайында программаның блок схемасы құрылады. Үшінші белгілі бір формальды программалау тіліндегі немесе алгоритмдік тілдегі программасы құру арқылы алгоритм жазылуы мүмкін. Алгоритмнің графиктік тәсілмен жазу үшін, яғни блок схемасын құру үшін арнайы белгілеулер енгізілген стандартты. Оны мына суреттен көріп отырсыздар. Кезгелген алгоритмнің басы және соңы белгіленеді. Ол үшін овал геометриялық фигурасы қолданылады. Блоктар арасындағы байланыстыру орнату үшін сызықша, стрелка, бағыттауыштар қолданылады. Немесе берілген мәліметтерді енгізу және шығару мүмкіндіктері бар. Берілгендерді енгізу үшін параллелограмм фигурасы. Есептеу жүргізу, яғни анықталған математикалық модельіне сәйкес мәліметтерді есептетіп меншіктету үшін 4-4-3 блогы қарастырылған. Нәтижені шығару үшін не көріп отырсыздар? Мына фигура. Сонымен қатар шартты тексеру үшін шартты блок ромб, шартты блок, және циклды
ұйымдастыру мүмкіндігі бар, оған арнайы мына блокты қолданып отырмыз. Сонымен қатар программада ішкі программа түсінігі бар. Ішкі программа қолданылатын болса, не арнайы, геометриялық мына фигура арқылы блокты белгілеу ұйғарылған. Жалпы алгоритмді құрылымына қарай үш түрге бөледі. Сызықты, тармақталған, қайталау. Сызықтық алгоритмді ілесу алгоритмі деп те атайды. Бірінен кейін бірін қадамдар ілесіп орналастыру арқылы, яғни тармақсыз, қандай да бір шартсыз әрекеттер тізбегі берілетін болса, онда бірінен кейін бірін ілестіру арқылы орналастырып, сызықтық алгоритм құрылады. Егер қандай да бір шартқа байланысты белгілі бір әрекеттердің мүмкін болатын шарттың ақиқат немесе жалған мәніне байланысты мүмкін болатын екі топтағы қадамдар жиынтығы орындалатын болса, бұл жағдайда шартты блок арқылы тармақталған алгоритм құрылады. Қандай да бір әрекеттердің тізбегін шартты немесе шартсыз түрде бірнеше рет қайталауды қажет ететін болса, онда қайталану немесе циклдық алгоритм қарастырылған. Енді әрқайсына жеке-жеке тоқталып, мысалмен қарастырайық. Сызықтық алгоритмді қарастыратын болсақ, екі сан берілген болсын, екі санның қосындысын табу қажеттілігі болсын. Ол үшін алдымен есептің қойылымы анықталады, яғни бірінші сан x, екіншісі x деп белгілейік, қосудың нәтижесін зеткемен жүктейміз деп есептейік, зетті табу керек. Өздеріңізге белгілі, оның математикалық моделі екеуінің қосындысынан тұрады. Енді алгоритмінің сөздік алгоритм x пен y мәнін енгізуі, қосындыны есептеу, зетте экранға шығару деген негізгі үш қадамды қамтиды. Ал блок схема түрінде қарастыратын болсақ, алгоритмнің басы, x-y-ті енгізу блогы, меншіктеу блогы, төрт бұрышының айтылғандай, және нәтижені шығару блогы, и алгоритмнің соңы деп былайша блок схема түрінде бейнеленетін болады. Сол секілді тармақталу алгоритмін қарайтын болсақ, екі сан берілген үлкенін табуға жет болсын. Алдымен алгоритмнің басы, берілген абы мәндердің енгізу, және сол мәндерді өзара салыстыру, а үлкен болғанда одан болған жағдайында, с, в-ны меншіктейтінін, үлкен болған жағдайда с, а-ны, немесе с, в-ны меншіктейтіні белгілі, және сол алынған мәнді экранға шығару жүзеге асырылады. Сол секілді циклдық алгоритм. Циклдық алгоритм, цикл дегеніміз белгілі бір әрекеттердің бірнеше рет қайталануы. Циклдың жалпы классикалық тәсілінде екі базалық структурасын қарастырады. Цикл әзір және цикл дейін. Әзір циклінде алдымен циклды аяқталу, жалғастыру шарты тексеріліп, шарт ақиқат болған жайда циклдың денесі, яғни қайталанатын әрекеттердің тізбегі орындалып барып, басқару билігі қайтадан шартқа берілетінін көрттірміз. Шарт орындалмаған жағдайда циклдан шығу ұйымдастырылады. Шарт, мұндағы шарт, жалғасу шарты анықталған цикл деп аталады. Дейін циклы, қандай да бір бастапқы әрекеттерден кейін, қайталанатын әрекеттер тізбегін бір рет орындап, орындалғаннан кейін барып, аяқталу шарты тексерілетін көру қиын емес. Міне, циклдың денесі орындалады, шарт, циклдың аяқталу шарты жалған болған жағдайда циклдың денесін қайталану басқа, циклдың денесіне қайта басқару билігі берілетін көрдіміз. Шарт ақиқат болған жағдайда циклдан шығу жүзеге асырылады. Бұлардың барлығына практикалық түрде есеп шығару барысында тоқталатын боламыз. Келесі программа түсінігі. Программа, жалпы программа дегеніміз алгоритмнің машинаға түсінікті тілдегі бейнесі. Кезгілген программа белгілі бір программалау тілінде құрылады. Жалпы алгоритмдік тілдер қолданылады. Алгоритмдік тілдерде
сөздік түрде баяндалған тіл компьютерге түсінікті, формальды, белгілі бір шартты белгілердің көмегімен бейнеленеді. Басқаша айтқанда, программалау тілінде жазылады. Программалау тілі компьютерлік программаларда жазуға арналған формальды тіл. Программалау тілі лексикалық, синтаксистік және семантикалық ережелер жиынтығымен анықталады. Жалпы программалау тілдерін классикалық түрде бірнеше жіктемесі бар. Жалпы кең түсінікті түрі ол программалау тілдерін, мына көріп отырғандарыңыздай, мынадай схемалық түрі. Операторлық және функционалдық болып екіге бөлінеді алгоритмдік программалау тілдері. Операторлық тілдердің өзі өз кезегінде 5 түрге бөлінеді. Машиналық, машиналық бағытталған, әмбебап, универсалды дейміз, проблемалық бағытталған және объектілі бағытталған. Машиналық тілге ассемблер тілі жатады. Ассемблер тілінде компьютерге берілетін бұйрықтың барлығы 16-лық кодтар негізінде жазылады. Машиналық тілдегі программаны арнайы мамандандырылған мамандар ғана жүзеге асырылады, сондықтан кейін кодтарды формальды жазу қызметші сөздермен ауыстыру ұйғарылып, кейін машиналық бағытталған тілдер ұйымдастырылған. Машиналық бағытталған тілге сіздермен біздің өтетін C++ тілдері жатады. Машиналық бағытталған тілдердің ерекшелігі көбінесе бұл тілде машина берген бұйрыққа байланысты машинаның орындайтын әрекетін программист, яғни программаны құрушының құзыретінде болады, яғни программалаушы алдын ала оны жоспарлау керек, кейін тілді оқу барысында сізге ашатын болам. Әмбебап немесе универсалды тілге Паскаль тілі жатады, мысалыға. Паскаль тілінің айырмашылығы мұндағы қандай есептеу құрылғысына қондырылса да, бұл тілдің универсалды элементтері қалыптастырылған. Сонымен қатар проблемалық бағытталған тілдер бар. Қандай да бір проблеманы шешуге арналған мәселелерді. Мысалға, бұл проблемалық бағытым, мысалы, пролог тілі айтуға болады. Сонымен қатар қазіргі уақытта кең тарап қолданылып отырған объектілі бағытталған программа Delphi, C, Visual C, тағы да басқа объектілі бағытталған программалау тілдері қолданыста. Функционалдық тілдерге нақты бір функцияны атқаруға арналған программалау тілдері жасады. Сонымен біздің түсінгеніміз программалау тілдер жіктемесіндегі операторлық тілдер құрамына жататын машиналық бағытталған тіл C++ тілін сіздермен біз өтетін боламыз. C тілдерінің мүмкіндіктері мен ерекшеліктеріне шолу жасайтын болсақ, C++ тілі C тілінің дамытылған түрі болып табылады. Мұның авторы Денис Ричи. Бұл салыстырмалы түрде төмен деңгейлі тіл. Алгоритм жұмысының әр бөлігін бақылау мүмкіндігі бар. Жоғарғы деңгей тілдер принциптері енгізілген. Бірақ нақты бір компьютердің архитектурасынан тәуелді болып келеді. C тілінің ерекшелігі мұнда операторлар түрі өзгеше көрсеткіштерді жиі қолданылады, компьютердің жадысынан аз орынды қажет етеді, өйткені құралдарының барлығы тақырыптық файлдарда орналастырылып қажеттілігіне қарай қосылып отырады. Бұнда қызметші сөздерге қарағанда операторлар мен олардың комбинациялары көп. Мұнда алғашқы C тілінде 27 қызметші сөз ғана болған, кейін стандарттау институты сөз қосып 50-ге жуық қызметші сөздері бар. Жаңағы C тіліндегі қосалқы енгізу шығару функцияларының 20 шақты түрі бар. Тақырыптық файлдарға жеке-жеке топтастырып орналастырылған. Мәліметтер типін бақылау жеңіл. Басқарушы конструкциялары бар. Модульдік программалауға да болады. Ассемблер тілінде жазылған ішкі программаларды шақыруға болады. Жаңағы көрсеткіштер жиі қолданылады, айтып өттім. Массивтердің барлығы бір өлшемді массив ретінде ұйымдастырылады, бірақ қолданушы екі өлшемді массив ретінде сипаттап қолданылады. Көптеген қосалқы
кітапханалар функцияларда кітапханалары бар. Кемшілігі неде? Тип мәліметтердің типі қатаң қадағаланбайды. Сетінде жаңағы программалаушы мәліметтердің типін, оған бөлінетін орынды, оған енгізілетін мәліметтің диапазонынан асып кеткендігін, тағысын тағы мүмкіндіктерін программалаушы өз құзыретіне алып қадағалауы тиіс. Бір өрнекте меншіктеу операторы бірнеше рет қолданылуы мүмкіндігі де бар. Нәтиженің типі сондықтан шатыстырылуы мүмкін. Бірақ мұны қолданылу арқылы тілдің қуаты арттырылып тұр. Си тілінің барлық мүмкіндіктерін өзіне орындайтын және сонымен қатар объектілі бақытылған программалы мүмкіндіктері арқылы кеңейтілген тіл бұл C++ тілі. Сізбен біз сол C++ тілінде программалайтын боламыз. Объектінің қасиеті, объектілік программалау деген түсініктерге өзіңіздің жеке біліміңізді дамытсаңыз жақсырақ болады. C++ тілдерінің айырмашылығы неде? C++ тілінің құрамына класс түсінігі енгізілген. C-де класс түсінігі жоқ. Соның есебінен объектілі бақытылау программалау мүмкіндігі жүзеге асырылады. Енді қысқаша дәрістің құрамы осындай. Мына көріп отырған бақылау сұрақтары арқылы біліміңізді толықтырыңыз. Қалған мәселелерді лабораториялық практикалық сұрақтарда толықтыратын боламыз. Назарларыңызға рахмет.